Баршаңызға сәлем, достар! Бүгінгі бейнероликте сіздерге Хайп проекттен қалай ақша табуға болатынын көрсетемін. Ең бірінші бұл сайтқа кіреміз, сілтемесі описанияда тұр. Одан кейін регистрация өтетін боламыз. Өзіміздің email почтамызды жазамыз, пароль қайталаймыз. Мына жерде то же самое, парольді соны қайталаңыз, то же самое төрт рет жазасыз парольді. И мына жақта регистр дегенді басамыз. Бізде регистрация қазір сәтте загрузкамен жүріп жатыр. И міне, бізде сақты регистрация өтті. Сохранить деген басамын, мына жақтан шығамын. И бұл жақта, как обычно, Хайп проект, бұл жақта пополнение жасау керек. Пополнение жасау үшін мына жақта recharge деген басамыз. Енді бұл жақта бірінші бізге, как обычно, VIP 1 статус сатып алу керек. Ол үшін жақта Quantify деген батырманы басамыз. Одан кейін мына жақта ең минимальный пополнение 15 USDT, одан дальше кетеді. iRobot 2, 3, дальше түседі 5. Яғни бұлар 1000 доллар, 2000 доллар тұрады. Ал мына жақта ең арзаны 15 доллар, екіншісі 500 долларға кетеді. Бізге, сізге советую, лучше бірді таңдаңыздар. Бұл жақта, мысалы, осыны сатып алу үшін click to uncloud деген басамын, confirm дегенді басамын. Және де қазір сәтте осы адресқа мен 15 доллар құятын боламын. Міне, достар, 500 USDT-ның үстіне маған 15 доллар мен құйдым. Енді қазір сәтте менде 516 USDT болды. Яғни сіз 15 доллар құйсаңыз, 1 доллар тегін түрде бонус ретінде беріледі екен. Ал мына тұрған 500 USDT-ге вообще мән бермей қойыңыз, ол әшейін сан, просто тұр әшейін. Енді қазір сәтте мен мына жақты сатып алдым, осы бірінші VIP-ті, и қазір сәтте маған бұл доход алып келетін болады. Енді бұл жақта осының доходын алу үшін мына жақта қарасаңыздар, екі сан деген тұр. Енді осы жақта бір рет биткоинді басамыз. Все, кетті. Starting, яғни қазір сәтте бұл жақта сканер өтіп жатыр. Ол сканерді біткенін күтеміз. Енді сіздерге осылай күнделікті екі задание беріліп отыратын болады. Осыларды істеп отырасыз және де өзіңіз табысқа жетіп отыратын боласыздар. Все, бізге берді 0,2595 USDT. Яғни бастапқыда сіздерге бұл арзан, яғни арзан беріледі, профит өте аз болады, но күннен күнге бұл жақта профиттің проценті өседі екен. Сондықтан егер де сіз күнделікті тоқтамай бұл жақта вывод шешіп отырсаңыздар, уже суммасы да көбейетін болады екен. Все, бізге берілді. Қазір сәтте бізде 1 доллар 51 цент болды. И бұл жақта біз даже осы минимальный сумманы шеше аламыз. Ол үшін withdraw дегенді басамын. Трон адресімізді қоямыз, сумманы жазамыз. Бұл жақта минимальный вывод 1 доллар 5 цент екен, и бізге как раз жеткілікті 517 деп жазамын, также 500 деп жазып кетейін. И мына жақта өзіміздің паролімізді қоямыз и confirm дегенді басамын. Егер де бірінші шығарған кезде бұл жақта комиссия нулевая болады екен, потом екінші, үшінші шығарған кезде уже комиссия 0,5 цент ұстайды екен. Мына жақта бана жазылып тұрды, сонда қарап көрсеңіздер болады. Енді қазір сәтте бұл жақта плюс сіздер салымсыз түрде ақша таба аласыздар. Ол үшін бұл жақта адамдарды шақырып, яғни реферальный программа бар. Яғни бірінші реферальный программа level 1, level 2 және де level 3. Сіз партнерский программа арқылы ақша табамын десеңіз, онда пригласить друзей деген басасыздар, и мына жақта осы өзіңіздің адрес кошелегіңізді, и мына жерде өзіңіз жеке сілтемеңізді скопировать етіп алып, адамдарға жіберіп, және де табыс табатын боласыздар. Өздерінің телеграм каналдары бар екен, мына жақта информациялар бар, және көрсеңіз болады, мына жақта қалай пополнение, қалай ақша табу керектігі осы жақта айтылған.